Может, анда шашыңызды аласыз кішкене. Иә, алу керек. Мен де просто ана лишний адамдармен кездеспей ақ қояйын, контактировать етпей ақ қояйын деп, сөйтіп не қылып жүрмін ғой. Аламыз ғой. Сосын бар ғой, анда футболканы 3 күн болды кигеніңіз, может, ауыстырасыз? Иә, мына жерден Маратай ұстап не ма? Меруерт, сен тамақ бересің ба маған? Тұр ғой тамақ. Салфетка ма? Иә, енді кеше өзіңіз ғой айтқан, дәм сезбеймін, тамақ же не, қағаз же не, бәрібір деген. Е, мен сөйлей беремін, жынды ма, Меруерт? Манты жеймін мен, манты бер маған. Енді жей берсеңізші ананы, зато экономично, тамақтың үнемдейміз. Ей, манты жеймін мен, жынды ма, Меруерт? Мә, салып бер маған манты. Прикинь, дәм сезіп кеттім ғой, дәмі бар ғой. Мә, еще тема вообще. Рахмет, қағаз же дегенге біртүрлі болып қалдым ғой вообще. Мә, тема болып. Сөйте берсем болады, иә, супер. Жігіттер, не ғой, по секрету, егер тамақтың дәмін сезбей қалып, иіс сезбей қалсаңдар, әйелдеріңе айтпаңдар. Алар қағаз жей берсеші дейді ғой.